Тарихы терең тартқан халқымыздың бай мұрасын кейінгі ұрпаққа аманат етіп қалдыруда мұражайлардың алар орны ерек. Әсіресе бірнеше ғасырлар тоғысынан сыр шертетін көне нысандарды қайта қалпына келтіру жұмыстары соңғышылары мықтап қолға алынып келеді. Мәселен, Шу ауданында да көптен бері жөндеу көрмеген мұражай бар. Көненің көзі жәдігерлер жиналған ескі мекеменің биыл сөгілген қабырғалары қайта қаланып жаңара түсуде. 4000-нан аса экспонат сақталған музейде жөндеу жұмыстары қалай жүргізілуде? Әріптесім Мөлдір Әсіл айтып береді. 9 жолдың торабында орналасқан Шу ауданының тарихынан сыр шертетін мұражайдың негізі сонау 1986 жылы құрылған. Алайда нысан отқа оранып, жәдігерлердің дені жанып кетіпті. Ал мұражай қызметкерлері қызыл жалынның құрсауынан шығарылған заттарымен далада қалған әр мекеменің табалдырығын тоздырып, кейіннен мына аядай бөлмеге құнды заттарды көшіріпті. Ал бір ауданның тарихынан сыр шертетін мұндағы мұраларды жөні түсу жерге көшіру жұмыстары биыл ғана қолға алынып отыр. Көне бұйымдарды көзінің қарашығындай сақтап келген мұражай қызметкерлері бұл күнді көп күткендіктерін айтады. Аудан басшысына, облыстық басшылығына рахметімді айтқым келеді. Осындай қанша жыл тар жерде отырып, енді музейіміз бұйыртса жөндеуден өтеді. Жақын күндері жаңа ғимаратқа көшеміз. Бұған дейін аядай бөлмеде сақталған мұна құнды жәдігерлерді енді аудан тұрғындары емін еркін тамашалай алады. Өйткені жаңа ғимарат кең әрі жарық бөлмелерден тұрады. Мамандардың айтуынша мұндағы әр экспонат сақталу жылына санатына қарай жеке-жеке залдарға бөлініп қойылмақ. Ал үстіміздегі жылдың маусым айында басталған күрделі жөндеу жұмыстарымен Айна Сити жеке шаруа серіктестігі айналысуда. Жобаның жобалық сметалық құны 36 670 000 теңгені құрайды. Сапасы қалыпты, жақсы, дұрыс келіп осы 2-3 күнде бір келіп көріп тұрамыз. Қандай жағдай, не проблема бар деген сияқты жігіттер айта көрек. Құрылыс материалдар жетеді, инициатива жетеді. Баршылық тамыз айының ортасында бітіріп қалатын шығармыз деген жоспарлары бар. Бүгінде құрылыс алаңында барлығы 15 адам жұмыс жасауда. Оларда түрлі тарихи сәттердің куәсі болған. Құнды жәдігерлердің енді тұратын орны болатынына қуанып жүр. Сондықтан үзіліссіз жұмыс жасап, ел аманатын ертерек тапсыруды көздеп отырмыз дейді. Аудан атқамінерлерінің айтуынша бұрынғысынан 2 есе үлкен музей ағымдағы жылдың тамыз айында қолданысқа берілетін болды. Мөлдір Әсіл, Жұмахан Төлеуұлы, 77 News, Шу ауданынан.